Келесі тақырып еңбек қатынастары. Бұл тақырыпта мынадай сұрақтар қарастырылады. Бірінші сұрақ еңбек қатынастары және олардың түрлері. Екінші сұрақ еңбек қатынастарының субъектілері. Үшінші сұрақ мемлекеттік органдарда еңбек қатынастары реттеу саласындағы құзыреті. Бірінші сұраққа тоқталатын болсам, еңбек қатынастары. Яғни еңбек қатынастары дегеніміз не? Еңбек қатынастары дегеніміз бұл жұмыс беруші мен қызметкердің арасында еңбек шартына және ұжымдық шартқа сәйкес туындайтын қатынастар, сондай-ақ еңбек қатынастарымен тікелей байланысты қатынастар жатады екен. Әрине еңбек қатынастарының ішінде бұл еңбек шартына сәйкес туындайтын және ұжымдық шартқа сәйкес туындайтын қатынастар бұл түсінікті. Яғни еңбек шартына сәйкес туындайтын қатынастарға тікелей бір жұмыс беруші менен бір ғана қызметкердің арасында қатынастар жатқызатын болса, ұжымдық шартқа байланысты туындайтын қатынасқа бізде жұмыс беруші менен тұтастай ұжым қызметкерлерінің барлығын қосып алғандағы қатынастарды жатқызамыз екен. Ал осы еңбек қатынастарына тікелей байланысты қатынастар ретінде бізде жаңағы еңбекке ақы төлеумен байланысты қатынастар, жұмыспен қамту, жұмысқа орналастырумен байланысты қатынастар, сондай ақ біліктілікті арттыру, кәсіби жаңағы шеберлікті арттыруға қатысты қатынастар. Сонымен қатар мына еңбек заңнамасын жаңағы еңбек заңнамасының сақталуына байланысты, оның орындалуына байланысты, жазатайым оқиғаларды тіркеуге байланысты мына мемлекеттік органдардың жалпы лауазымды тұлғалардың тікелей құзыретіне байланысты туындайтын қатынастарды жатқызамыз. Енді бұл жерде жалпы еңбек қатынастарының туындауына ерекше мән беру керек. Жалпы еңбек қатынастары бұл тікелей еңбек шартына сәйкес туындайды. Яғни қызметкер мен жұмыс беруші сол еңбек шартына қол қойған сәттен бастап олардың арасында еңбек қатынастары орын алады. Сондықтан да еңбек қатынасының туындау негізі не деген кезде бізде еңбек шартын аталуымыз керек. Енді жекелеген жағдайларда, кейбір жағдайларда осы еңбек шартын жасасудың алдында белгілі бір алғышарттар көзделуі мүмкін. Яғни ол қандай алғышарттар екен? Бұл жаңағы лауазымға сайлану немесе сайлау. Мысалы Қазақстан Республикасы парламентінің депутаттығына үміткер сол сайлаудан тиісті дауысты жинап парламент депутаттығына сайлауға өтеді. Ол дегеніміз нені білдіреді? Жаңағы сайланбалы органда жұмыс жасайтын тұлға жаңағы не істей алмайды? Басқа қабылдайтын қызметпен айналыса алмайды. Сәйкесінше ондай адаммен еңбек шарты бұзылады. Енді жаңағы осы лауазымға сайланғаннан кейін ол жаңа сайланған жұмыс орнына барып тиісті еңбек шартын жасайды. Одан кейін белгіленген квота есебінен жұмысқа тұру. Мысалы бүгінгі таңда жаңағы халықтың әлеуметтік аз қамтылған бөлігін жалпы мемлекет үлкен қолдау көрсетеді. Соның ішінде жаңағы мүгедектер бар. Мүгедектерге мемлекеттік органдар арқылы жаңағы белгілі бір жұмыс берушілерге істейді жаңағы міндеттер квота белгіленеді. Яғни үлкен-үлкен кәсіпорындарда арнайы мүгедектер үшін арналған жұмыс орындары болады. Ол орынға басқа ешкім бара алмайды, тек қана мүгедектер ғана орын алса алады. Неге сол жаңағы квота белгіленді, сол квотаның есебінен жаңағы жұмысқа орналастырушы мемлекеттік орган жолдама беріп аталған тұлғаны жұмысқа жібереді. Неге ол адаммен еңбек шартын жасасуға міндетті болып келеді жұмыс беруші? Сондай-ақ жаңағы тағайындалу, лауазымға тағайындалу. Мысалы бұрын басқа бір жұмыста жұмыс жасап жүрген тұлға жаңа лауазымға тағайындалған кезде, мысалы ол жоғарылату түрінде де болуы мүмкін. Мысалы бұрын қатардағы
қызметкер болады да, жаңағы тағайындалудың нәтижесінде ол мысалы цехтың басшысы ретінде тағайындалады. Әрине бұл жерде еңбек шартын, бұрынғы еңбек шарты бұзылып, ол адаммен жаңа еңбек шарты жасалды. Яғни жаңа еңбек қатынастары пайда болады. Сондай-ақ кейбір жекелеген жағдайларда лауазымдарға конкурс бойынша тағайындалу көзделеді. Конкурс бойынша. Соның ішінде өзіміз білетін азаматтық қызметші деген категория бар. Бұл азаматтық қызметші қызметке тұру үшін міндетті түрде лауазымдық конкурстан өтуі керек. Яғни аталған конкурстан жеңіп шыққан тұлға сол конкурстың шешімінің қорытындысы негізінде жаңағы жұмысқа орналасып, онымен еңбек шарты жасалады. Яғни еңбек қатынастары орнатылады. Сондай-ақ соттың шешімінің негізінде де еңбек қатынастары орын алуы мүмкін. Яғни ол қандай жағдайларда орын алады? Мысалы, жаңағы қызметкер жаңағы өзін жұмысқа қабылдамау туралы шешімді заңсыз деп есептейтін болса, сотқа жүгінуге құқылы. Сондай-ақ жаңағы өзінің қысқарту түрінде немесе басқалай жаңа жұмыстан шығарып жіберген жағдайда жұмыс беруші қызметкер сотқа жүгініп кейіннен өзінің жұмысына қайта алуы мүмкін сол соттың шешімі бойынша. Неге бұл жағдайлардың барлығы еңбек шартын жасасудың алғы шарты ретінде көрінеді екен? Да, келесі сұрағымыз бізде еңбек қатынасының субъектілері. Енді бұл жерде біздер еңбек қатынасының субъектілері туралы айтқан кезде негізгі субъектілерді бөліп қарауымыз керек, сондай-ақ жаңағы көмекші субъектілерді атап көрсетуге болады. Яғни негізгі субъекті ретінде біздер кімдерді танимыз? Жұмыс беруші және қызметкер. Бұлар негізгі субъектілер. Неге? Себебі бұлар сол мына бастапқы ұяшығы осы еңбек қатынастарын туындатады. Одан әрі қарай сол кәсіподақтың өзі қарап отырса, ол туынды. Себебі кәсіподақтың мүшелері кімдер? Ол қызметкерлер. Сондықтан да жаңағы еңбек қатынасының негізгі субъектісі ретінде біздер жұмыс беруші мен қызметкерді айтамыз. Енді жұмыс жалпы еңбек қатынасының субъектісі ретінде көріну үшін жұмыс беруші белгілі бір талаптарға жауап беру керек. Яғни атап өтетін болсақ, жұмыс беруші бұл жеке тұлға да болуы мүмкін, сондай-ақ заңды тұлға да болуы мүмкін. Яғни жеке тұлға қандай жағдайда жұмыс беруші ретінде көрінеді? Ең алдымен егер де жеке тұлға заңды тұлға тұрмай кәсіпкерлік қызметпен айналысатын болса, яғни жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, сол өзінің жеке кәсібін жүзеге асыру үшін жалдамалы жұмыс күшін пайдалануы мүмкін. Бұндай жағдайда ол жеке тұлға жұмыс беруші ретінде көрінеді. Сонымен қатар заңды тұлғалар, әрине бұл жаңағы көбіне орта және үлкен бизнесті құрайтын ұйымдар, сондай-ақ егер де коммерциялық емес ұйымдар болып табылатын болса, бұлар жаңағы жұмыс беруші ретінде көрінеді. Яғни кез келген ұйым, кез келген заңды тұлға бұнда міндетті түрде адамның фактор болу керек. Яғни адамның қатысуымен барлық жұмыс жүзеге асырылады. Сәйкесінше олар жалдамалы жұмыс күшін тартады. Неге осындай жағдайларда олар еңбек қатынасының субъектісі ретінде көрінеді? Енді бұл жерде жаңағы еңбек құқық субъектілігі туралы айтып кетуіміз керек. Жалпы жеке тұлғада еңбек құқық субъектілігі. Мысалы ол жұмыс беруші ретінде болатын болса, жеке тұлға жұмыс беруші, ол кәсіпкер, да, жеке кәсіпкер. Оның еңбек құқық субъектілігі қай уақытта пайда болады? Сол кәсіпкерлік қызметті тиісті дәрежеде салық органында тіркеген кезден бастап, ол осы еңбек қатынасының субъектісі, соның ішінде жұмыс беруші ретінде құқық субъектілікке ие болады. Сондай-ақ жаңағы жеке тұлға кәсіпкерлік қызметпен айналыспаса да жұмыс беруші ретінде көрінуі мүмкін. Яғни өзіңіз білетіндей бүгінгі күні көптеген адамдар үй қызметкерлерін жалдауы мүмкін. Енді көбіне жаңағы осы үй қызметкерлерін жалдаушы тұлғалар ғана осы жаңағы жұмыс беруші ретінде көрінеді. Ал енді мына заңды тұлғаға келетін болсақ, оның құқық субъектілігі бір мезгілде пайда болады. Яғни заңды тұлға тіркелген кезде
оның әрекет қабілеттілігі де, оның құқық қабілеттілігі де бір мезгілде пайда болады екен. Еңбек құқық субъектілігі. Ал енді жаңағы қызметкерге қатысты айтатын болсақ, енді бұл жерде бір шама күрделі мәселе. Соның ішінде жаңағы мына қызметкердің құқық субъектілігі жұмыс берушінің құқық субъектілігіне қарағанда біршама жаңағы ерекшеліктерге ие болады. Жалпы құқық субъектілік деген кезде біздер оның құқық қабілеттілігі туралы айтуымыз керек және әрекет қабілеттілігі туралы айтуымыз керек. Жалпы мына еңбек қатынастарында құқық субъектілік негізінен бұл кез келген құқық қабілеттілік сияқты бұл адамның туған кезінен бастап өзіміз білетіндей және оның өмірінің соңына дейін оның ажырамас құқығы. Ал енді жаңағы оның әрекет қабілеттілігіне келетін болса, бұл жерде жаңағы тұлға 16 жастан бастап, еңбекке әрекет қабілеті болады. Яғни бұл дегеніміз нені білдіреді? Тұлға 16 жасқа толғаннан бастап өз бетінше еңбек қатынастарына түсе алады. Яғни еңбек шартын жасаса алады 16 жастан бастап. Және де 16 жастан бастап еңбек қатынастарына түскен тұлға бұл толықтай азаматтық әрекетке қабілетті болып есептеледі. Яғни естеріңізде болса, азаматтық құқықтар біздер эмансипация деген жаңағы ұғымды білетін едік, неге сол осы жағдайда орын алады. Яғни мерзімінен бұрын ода әрекет қабілеттілік пайда болып тұр 16 жастан бастап. Кейбір жағдайларда жалпы мына нәрсені атап өту керек. 16 жасқа толғанның өзі бұл еңбек қатынастарының субъектісі болу үшін ол жеткіліксіз болатын жағдайларда болады. Атап айтатын болса, еңбек шартын жасасу үшін тұлға әрекетке қабілетті болу керек. Яғни егер де тұлғаны әрекетке қабілетсіз деп таныған соттың шешімі болатын болса, ондай адаммен біздер еңбек шартын жасаса алмаймыз. Яғни сонда қызметкер еңбек қатынасының субъектісі болу үшін, жалпы жеке тұлға қызметкер ретінде көріну үшін біздер негізінен екі факторға назар аударуымыз керек. Оның бірі тиісті жасқа толуы тұлғаның, екіншісі бұл әрекетке қабілеттілігі. Неге осы екі фактордың негізінде біздер оны жұмысқа тарта аламыз екен? Сондай ақ осы жерде атап өтуіміз керек, 16 жасқа дейін де кейбір жасөспірімдер жаңағы еңбек қатынастарына түсуі мүмкін. Бұл негізінен жаңағы 16 жасқа дейін бұл негізінен жаңағы өзінің жұмысына, кешірерсіз, оқуына кері әсер етпейтіндей жаңағы кестемен оның жұмыс күні құрылуы керек. Рұқсат етіледі 16 жасқа дейін жұмыс жасауға. Бірақ бұл жерде міндетті түрде еңбек шартына оның ата-аналары бірге қол қою. Яғни тікелей жазбаша келісімнің негізінде жұмыс жасауға жол беріледі біріншіден. Екіншіден ол оның жаңағы оқуына кедергі келтірмейтіндей етіп құрылуы керек. Негізінен жаңағы олардың еңбегі кинематография, түрлі театрларда, мына шығармашылық жаңағы қызметтерде қолдануға рұқсат етіледі екен 16 жасқа толмағандардың еңбегі. Так, енді субъектілер бойынша осы қысқаша үшінші сұрағымыз бізде мемлекеттік органдардың еңбек қатынастарын реттеу саласында құзыреті. Атап өткенімізде жалпы жаңағы негізгі субъектілерден басқа бізде көмекші субъектілер бар дедік осы еңбек қатынастарына қатысады. Соның ішінде жаңағы мемлекеттік органдар осы еңбек қатынастарын реттеуге өздері атсалысып жаңағы заңмен белгіленген шекте әрекет етуге құзырлы екен. Қандай органдар? Ең алдымен Қазақстан Республикасының үкіметі. Яғни үкімет бұл негізінен мына еңбек саласындағы мемлекеттік саясатты әзірлейді және оны орындалуын бақылайды, жүзеге асырмайды. Жүзеге асыратын бізде тиісті кім бар? Тиісті мемлекеттік орган бар, уәкілетті мемлекеттік орган.
Яны оны біздер еңбек саласындағы уәкілетті мемлекеттік орган деп айтамыз. Тікелей заңда солай аталған. Оның аты кім? Министрлік бар, да? Арнайы министрлік, жаңағы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі. Неге осы министрлік жаңағы үкіметтің берген тапсырмаларын жаңағы жүзеге асыру бағытында түрлі бағдарламаларды әзірлеп, соның жаңағы тікелей жүзеге асырылуын жергілікті жерлерде толыққанды жұмыс жасауын одан кейін жаңағы еңбек жөніндегі уәкілетті мемлекеттік органдардың аумақтық бөлімшелері. Яғни бұл мына облыстардың көлеміндегі немесе аудандардың көлеміндегі комитеттер, басқармалар, департаменттер түрінде көрінеді екен. Және жергілікті атқарушы органдарда осы еңбек қатынастары саласын жаңағы бақылау жүргізуге құзырлы екен. Тек қана бақылау емес, сондай ақ мына облыстағы айтайық жаңағы немесе аудандағы еңбек ахуалын жаңағы бақылап, соның жаңағы жақсарту үшін түрлі жағдайларды жасап отыруға міндеттенеді екен. Так, болды. Екі тақырып тек қана айтамыз. Біз тақырып айтамыз.